әріптестер, бәрімізге белгілі 2018 жылдың 10 қаңтарындағы елбасымыздың 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері атты жолдауында әдейі мұғалімдердің видео сабақтарын интернетке салып, педагогтердің арасында өзара іс-тәжірибе алмасу жұмысының жанды түрде жүргізілуі туралы тапсырма берілді. Сол тапсырманы орындау мақсатында Қазақстан Республикасы Білім және Ғылым Министрлігі және Өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығы акционерлік қоғамымен бірлікте бізде үлкен видео конкурс, сабақтардың видео конкурсы өткізілгелі тұр. Оның бұйрығы бізге шығып келді. Сол бұйрықты, келген хаттарды, түгел ережелерді бекітілген аудандық қалалық білім үйлестіру орталықтарына, облыстық білім басқармасына жеке-жеке жібердік. Енді бізге қандай тапсырма беріліп тұр? Бірінші, бұйрықтың негізінде әдістемелік кеңес құрылды. Сосын сараптау кеңесі құрылды. Осы кеңестердің жұмысы қалайша жүргізіледі? Сараптау кеңесінің жұмысы бізге аудандардан, қалалардан видео сабақтардың, бейне сабақтар түскеннен кейін жүргізіледі. Белгілі арнайы келген критерийлер бар. Сол критерийлер бойынша бағалау бетшесі, қорытынды бағалау бетшесі, сосын хаттама жазылады. Әдейі өзінің уақытында заңдастырылып бәрін орындаймыз. Қазір енді ол уақытталайын деп тұрған жоқпын. Бізге керегі дәл қазіргі уақытта әдістемелік кеңестің жұмысы. Кеше жеке-жеке курстарға кіріп шықтық, тыңдаушыларға түсіндірме жұмыстарын айттық. Әлде де алдағы уақытта да тренерлерге тапсырма берілді, әлде де жүргізіле береді. Пошталарыңызды ашсаңыздар, ережені түгел қайтадан салдық. Курс өткізіп жатқан тренерлер барлық алдарыңызда отырған тыңдаушыларға ережені егжей-тегжейлі түсіндіріп, болатын кезең-кезеңімен оларға дұрыс ақпарат беруіңіз сұралады. Бүгін тағы да облыстық білім басқармасына қосымша хат кетті. Онда әдейі жұмыс конкурсын сапалы өтсін, жоғары деңгейде ұйымдастырылған түрде өтсін деген мақсатпен мектепішілік конкурстың мектепішілік деңгейі өткізілу керек. Белгілі бір уақытын бердік. Мектепішілік деңгейден кейін қалалық аудандық деңгейде өткізілу керек. Оның да уақытын жобалап белгілеп бердік. Солардан кейін барып бізге, яғни филиалға сабақтар түседі. Енді жаңағы ережені қайтадан түгелді зерттеп қарап оқып отырсам, кеңес, біздің әдістемелік кеңестің жұмысы аудандық, қалалық деңгейден өтіп келген, бірінші, екінші, үшінші орын алып келген 21 категория. Негізі 22-ші жоғары оқу орны болғандықтан 21 деп айтып тұрмын да. 21 категорияның әрқайсысына 3 орыннан 1, 2, 3 орын. Бізге түскеннен кейін барып, біздің әдістемелік кеңес жұмысқа кіріседі. Бізге түскен сабақтармен бірге сол сабақтардың иесіне консультациялар жүргізу, солармен қоян-қолтық жұмыс жасау, интернет бағытында, былай бетпе-бет бағытында, ондай қандай жұмыс түседі, оны әркім өзі қандай бағытта жүргізу керек екендігі. Сондықтан да біз ең бірінші әдістемелік кеңестің құрамын бекіткен уақытта әркім өзінің пәні бойынша соны ескердік. Мысалы, қазақ тілінің пәні бойынша, орыс тілі, математика әр пәнмен байланысты қылып кеңестің мүшесін сайлады. Мен көрдеу басшылығы бір жыл бойы онлайн режимде болса да, мына видеоға түсіру ережесі, сосын жаңа заман талабына сай видео сабақ пен видео лекцияның ықшамдауын, реттеуін, сол конкурсында әртүрлі талабы болады. Соған сәйкес жүргізетін жұмыстарды жүйелеу, IT технологиямен және мына қоғаммен байланыс бөліміндегі типография жұмыс жасайтын маманымыз бар. Өткенде спикер болып келген Сәуірбек Бердібек. Сол мамандар қалайда тартылуы тиісті. Бұл негізінен тек қолдау емес, бұл жетелеуге де жатар, әдістемелік жұмыстың бір көрінісі. Видео лекцияның өзінің қойылған талаптарына сай болу үшін бір сәтте ойдан шықпайды. Сондықтан ол жаққа жіберілетін жұмыстар ең басты бастамасынан бастап осы зейін қоятын нәрселеріне біз
тартуымыз керек болады. Ол енді аудан қаладан шыққан жүлдегерлер келгеннен кейін бола ма, не болмаса одан бұрын алдын алу жұмысын жүргіземіз бе, соны біз осы жерде талқылап шешуіміз керек. Сосын бұл енді тамыз мәслихатына дейін уже этаптар болып кете ме? Демалыста онда тамыз мәслихатында кейбір болады ғой, енді марафон конкурсында ұстап қойып тұрған, кейбір кезеңмен қалып қойып, тағы жалаң сөз болып кетпесе. Сонда тамыз мәслихатында біз осыны прям секция ұйымдастырып айту үшін бердім. Ал енді сонда сөйлейтін сөзі, әр іс-әрекет біздің видео жазылымдарда бар, видео записі былтыр оқытып отырған кезде жүргізіңдер деп талап еттім. Сол көрнектіліктеріңізді алып, тамыз мәслихатына жарамдылық реттеу, еңбек демалысына кетпестен бұрын тапсыру жасалуы керек. Ал қазіргі таңда мына шыққан бұйрық, одан бұрын ғана ережесі жақтан бекітілген, толыққанды жақсы жазылған. Жақсы ынталанатындай дәрежеде ұсыныстары бар. Соны ескеруіміз керек те, соған көңіліп қарауымыз керек, танысуымыз керек. Сосын әр адамнан сұрап қалғанда лекция кезінде болсын. Бүгін мысалы семинар жүріп жатыр, музыка пәні мамандарына. Олардың бастамасында мен бір сағаттай уақытында 45 минуттар болып қалатын бар. Сол таныстырылым, осы бағыттағы да жұмыстарын жүріп жатқан. Сосын бүгінгі Гүлназ Киржитаевна Ахметованың управление басшысының сөзі таңертең келіп түскен, ол жаңағы ютубқа жарияланды, оны өздеріңізде жібердім. Сонымен де жаңағы тыңдатып, сол бағыттадық. Өйткені біздің өңірде жалпы батыста мына ән сазға деген таланты бар адамдар көп, оның ішінде нағыз майталмандар бұрын. Сондай өнер, музыка пәнінің, музыкалық мектептердің басшыларының орынбасарлары және музыканттар келіп, 40 шақтадан семинардан дәріс алып отыр. Менің енді ұсынысымда ойым осындай курстарда насихаттау керек, семинарларда және жаңағы еңбек демалысына кетпей тұрып, егер еңбек демалысына шығатын адамдар болса, шықпайтын болса екі бастан бүкіл көрнекілігімен тақырыпты өзінің жоспарлаған сөйлейтін сөзімен тамыз мәслихатына кеңінен пайдалану керек болады. Сосын тағы ұсынысты беру да жалпы мынадай шығармашылық бағытта көп жұмыс жасайсыздар ғой, байланыстарыңызда бар терең. Мысалы, Розы Жолдыбаева Атымұрат, оны просто енді соңғы кезде сол кісіні айта береді деп ойламаңыз. Мысалға келтіріп отырмын да. Ол өзі біздің мына инновация бөлімі арқылы жаңағы жұмыстармен таныстырмасам ба, нағылам мен жаңағы қаншалықты ұсынсам да еленбей жатыр облыс көлемінде. Жаңағыда жетістіктеріміз халықаралық деңгейге шықты деген басталды ғой. Енді сондай әр бағыт бойынша өздеріне таныс мамандар болатын болса, оларды ұсынуларыңызға болады. Сол адамдар қатысыншы деген сияқты ұсыныстар беріп жеке шығып сөйлессеңіздер, себебі бұл кәдімгі облыстың қоры. Педагогикалық инновациялық идеялары бар. Себебі бұл біраз уақыттан бері өзін танып жүрген маман болса, онда неге біз қолдап өзіміздің жаңағы ұсынысымызды бермейміз. Менің ойым осындай. Бұл тек бұл жағымыз математика болғасын айтады, математика пәні аса қажетті пәннің бірі ғой, жаңа формацияда. Ал енді басқа да пәннің бәріндегі музыкаға айтып жаңа өздеріңізден сондай жас азаматтардың тізімін құруға болады деп ойлаймын. Солай деп ойлаймын. Ұсыныстарыңызды беріңіздер. Білесіздер, сіздер де бір тәжірибелі мамансыздар. Сосын ана видео лекция конкурсына біздің қызметкерлерді болмайын ұсыну. Сол бірге. Нағыз үлгілі, кәдімгі үлгілі. Жаңағы біз жақсы сауатты мамандар екенімізді, сосын жаңағы партнерлық кеңістікте жұмыс жасайтын, басқа филиалдармен қарым-қатынас жасайтын, ниш сияқты, тағы да басқа біздердің мекемелеріміз сияқты, ниш ЦПМ сияқты әріптестеріміз бар партнерлар, солардың алдында шеберлігімізді көрсететін дәрежедеміз ғой. Онда іштен де біздің мамандарды ұсынайық. Категориялардың ішінде бар, ода біліктілік әртүрлісі жоқ, жоғары біледі. Сабақ беретін болса береді. Сабақ Мектепте сабақ береді. Онда бұлай береді. Жалпы орта білім беретін мектеп мұғалімдер үшін, вуз үшін.
А мы что, например, Антасикариш, Омыш мектепте, биография сабақ бірақ жетістігі бар ана республикада. Как мұғалім ретінде қараса, Иә, мұғалім ретінде. Біз мына Онда неге даже өзі жаңағы несін курьер деп отыр ғой, осы жұмыстарды ана жақтан видео түсірген, тағы басқа жіберген бәрі отделдің қызметкерлері жіберіп, өнемен өзі болмайтын болса, сол жұмыстың нағыз үлгілі күшті насихаттау мүмкіншілігі деп ойлаймын. бүткіл өрлеу қатса да республикада. Мына жерде тек қана жалпы орта білім беретін мектептер мұғалімдеріне вуздың мұғалімдері. А он не преподает, что ли, в школе? Жоқ, егер беретін болса, как мұғалім ретінде қатысады. Да. Пусть он преподает как преподаватель географии в 11 школе. Жалпы бізде деген педагогтар раз бар, ер адамда жоқ емес бар. Бірақ соның бәрі бір сәтте тәңірге қазір мына сұраныста тұрған. Сол бағыты бойынша тәжірибесі де басшы ретінде де жұмыс жасап жүрсе де басшы болып онда да сабағын қалдырған жоқ. А қазіргі таңда республикада енді облыс бүкіл география пьедесталын алып тұрса, именно подготовка дайындығы осы кісілік болса, не болады? Действительно, преподаватель действующий. Ұсынықтап отырмын, уақытта отырмын ондай жұмыс бағына. Басқа пәндерден де болады. Іске асыру, қолдау жасау, соның даму жолдарын сілтеме берген министрлік болса, олар өрлеу, оны шынымен де жаңағыдай қадам басу жоспарын жасап, кеңінен шынайы берсе. А вообще положениесі, ережесі маған ұнады. Үлкен мақсаттар ғой, үлкен тапсырыс берген бұл жыл сайын өтетін республикалық байқау. Өзінің положениесі 25 мамырында бекітілген екен, сол жылы аяқталып